Негізі мына қобызды қарағаштан, теректен, әртүрлі ағаштан шабады. Негізі бұл қобыздың жақсы болуына ағаш өте қатты болмау керек. Қарағаш осы терек жақсы болады қобызға. Ал енді қобыздың ішін ойып біттік, іші толықтай ойылды. Енді бұның мойнын шығарамыз, мойнын қолға ыңғайлы. Мына жерден қылға қол жететін де адамның. Ойнаған адамның қолы қылға жету керек, солай етіп мойнын қазір шығарамыз. Міне қобызымыздың енді терісін тартып болдық, терісі кепті. Енді ағанына қылын дайындаймыз. Бұл жылқының қылы, жылқының жаңа жал құйрығы қылы болады. Бұны қобызға екі шегі, бір шегі жуандау болады, бір шегі сәл жіңішкелеу болады. Жуан жағына 75 штук қыл, жіңішке жағына 65 тал жаңа қыл тағылады. Ал неке бағанының бері жасаған қобызымыз да дайын болды. Ал енді дауысын тексерейік.